Кітап ұлттың ұлы қазынасы. Әр замандар мен ғасырларда адамдарды рухани байытып, тарихи қазынамен сусындатар қалам тербеген жазушылар болған. Филология ғылымының докторы, профессор, әдебиеттану ғылымына сүбелі үлес қосқан Айгүл Ісмақова қазақ жұртына жаңа кітабын таныстырды. Алаш әдебиеттануы деп аталатын жаңа еңбек Алматы қаласындағы ұлттық кітапханада белгілі ғалымдар мен қаламгерлердің басын қосты. Жақсы кітап. Ішінде жақсы ойлар бар. Жақсы талдаулар бар. Жақсы пікірлер бар. Айгүл кемеліне келген ғалым. Кемел шағында ғалым. Қаламы да кемеліне келген. Өзі де кемеліне келген. Енді осы тақырыпта өндірте жазып, жақсы жазып жүрген әріптесіміз. Мінекей 15 біздің алаш арыстарының еңбектерін талдау жасалған. Құтты болсын дегім келеді тағы да. Кітабыңыз мүбәрәк болсын. Айналайын қарындасым, әріптесім. Кітаптың тұсаукесер рәсіміне келген ғалымның замандастары, әріптестері мен шәкірттері құттықтау сөз арнап, сыйлықтарын табыстады. Қаламгерге жүрек жарды лебізін арнаған әпсаттар дербіс әлі бастаған қазақтың тұлғалы азаматтары көркем шығарманың тұсауын кесті. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсын, Жақып Дулат, Жүсіпбек бастаған алаш ғалымдары жер асты, жер үсті байлығы, қазақтың тарихы, қазақтың келешегі, қазақтың ұлттық тілі, қазақтың шежіресі, ұлтымыздың тарихы деп бабаларымыздың ғылыми еңбектері толықтырылып, осы бүгін осы кітаптың тұсаукесері өтіп жатыр. Бұл кітап Алла қаласа түрік тіліне, ағылшын тіліне аударылып жатыр. Себебі сұраныс өте көп. Айгүл Ісмақованың бұл жаңа туындысы алаш әдебиеті мен қазақ әдебиеттану ғылымының ұлттық көркемсөз өнеріндегі орнын зерделеуге арналған шығарма. Кітапта алаш ғалымдарының артында қалған ғылыми мұраның несімен құнды екені кеңінен талданады. Тұсаукесері өткізіп жатқан алаш әдебиеттану дегендегі біздің қазақ әдебиеттану ғылымындағы жаңа тақырып деп айтуға болады. Бұл еңбектің келешегі де зор. Бұл бұрын бір рет басылған еңбек, енді жаңа басылыммен қайтадан толықтырылып қайта шығып жатыр. Сондықтан бұл тақырып қазақ әдебиеттану ғылымындағы іргелі еңбектердің біреуі болып қосылады деген тілектеміз. Жалпы алаш әдебиеттану деген ұғым бұл қазақ әдебиетінде бұрыннан бар болғанменен оны кәдімгі айналымға қосқан сондай оқу программаларын енгізіп жатырған осы Айгүлдің еңбегі деп айтуға болады. Бұнда енді осы алаш әдебиеттануының басында тұрған бұрынғы адамдардың біразын кіргізген. Жалпы бұл біздің әдебиеттану үшін үлкен бағалы еңбек деп ойлаймын. Сондықтан құттықтағым келеді. Алаш әдебиеттануы кітабы өзі ірі үлкен екі бөлімнен тұрады. Бұл кітап жарты жылға жуық уақыт ішінде үлкен редакциялаудан өтті. Баспаның бір ең белді басылымдарының бірі болып шықты. Осы 50 жылдықтың аясында біздің баспадан жарық көрген біраз кітаптардың ішінде оқырманның тарапынан үлкен сұранысқа ие болған кітап болды. Қазақ әдебиетінің жаңаша зерттеу үлгісін көрсетіп, алаш әдебиеттануы деген жаңа терминді алғаш саралап, қолға алған қаламгердің осыған дейін де бірнеше туындылары жарық көрді. Ал бүгінгі таныстырылған туынды ұлттық әдебиет пен тарихты сүйетін жалпы оқырманға таптырмас қазына. Қазақ әдебиеттану ғылымының көкжиегін кеңейту жолында қажырлы еңбек етіп келе жатқан ғалымға шығармашылық табыс тілейміз. Қуаныш Сейтханов, Дидар Елеу, Асыл Арна.